Аслан тиіскен білесің ба сен қызыңа? Сен роддомға кеткенде тиіскен білесің ба? Ұшынсыға ұшынсыға айтып сүйсейік деп. Маған кейде қатты жақындап кетеді, ұнамайтынын білсе де, әдейі жасайды. Түнде келіп құшақтап, жармасып жатады, сүйсейік, анау мынау деп айтады. Екінші әйел қылып алам деген де болды дейді. Масқара, масқара. Қызыммен қазір сөйлесіп отырмын ғой. Қызым айтады: «Мама, сіз жоқта маған осындай нәрсе істеді», — дейді. Өмір бойы ұстаған, менің екінші қатыным болатын деген. Қатын деп сөйлейтін болған мамасы жоқта Мен екен. Роддомға кеткенде бұған қатын деп шақырған, бұны өзінің қатыны қылған. Бұл деген Жыныстық қатынас түскен жоқ па, да? Точно түскен жоқ қой, Мадина, айтшы, есіңе Айтшы, түскен. Мадина. Иә, көмектесеміз, айтшы. Шешіндірді ма, ана төмен жағын ұстады ма, айтшы маған. Иә, ештеңе жасырма, құтқарып аламыз. Менімен Мадина. сүйді да. Ол енді «Сүйсейікші» деп айтады. 1-2 минут. Минуттай. Ал. Сүйсейік деп айтады. Оңбаған, мен қазір естіп шок Гүлайым, болып айт, ана вообще. сарайдан тапқан анашасын да айт бірге кетсін. Анашасы Анаша бар, иә. таптық сарайдан, мынау Катерина, бұл наркотикпен отырған адам. Міне, өзі жазып жатыр, «Аняпа тек ұшын» деген тема болды дейді. Міне, міне, Гүлайымның қызы Мадина жазып жатыр. Міне, видеоны, мына жазған алдыңғы переписканы уже кетіріп үлгерген Мадина. Маған бүйтіп жазып жіберіпті, міне: «Қорқамын кейде, шынымен зорланып қалам ба деп, мамаға айта алмаймын», — дейді. «Отбасының ортасына түскендей боламын», — дейді. Мына қызды мен алып кетемін қазір, Еркін қалаға баратырмын алып кетуге. Маған бастапқыда мама роддомға кеткенде жармасқан, 1-2 минут сүйісейік деп дейді. Масқара, Мадина, масқара! Мынаның қасында қалай тұрып жүр мынау деген? Қарашы, өзін тыңдайыншы, Мадинаны алды. Артынан келеді, сосын ұшын тайын ағызбаймын, ары қарай кіргізбеймін дейді. Сосын барып мен айтамын: «Жоқ, жоқ», — деймін де, тұзын тамақтың салып әрі бері жүрген кезде, сосын барып қатты жақындайды да, онда артынан тигізейін деп айтады. Мойындамай тұр ешқайсысын айтқан. Мойындамай отыр ма соны? Жоқ, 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 мен ештеңе істеген жоқпын, маған жала жауып тұр дейді. Ой, оңбаған, оңбаған. Мен, Аслан, жақсылықпен бер деймін кілтті, бер машинаның кілтін, балдардікі, балдарына тамақ алуымыз керек. Бер машинаның кілтін, онда арыз жазамыз, қазір арыз жазамыз үстіңнен. Бер, вот видеоға түріңді түсіріп алдым мен сені.